Нұрсұлтан Назарбаевтың биылғы жолдауы қазақ елінің экономикалық, саяси, рухани тұтастығын бекіте түсетін маңызды құжат. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы парламенттік ассамблеясының президенті Илкка Канерва осылай дейді. Финляндиялық саясаткердің айтуынша, жолдауда халықтың әлеуметтік ахуалын жақсартудан бастап, жұмыссыздықпен, сыбайлас жемқорлықпен күрес, көлік дәлізін дамыту, экономикалық өсім сынды ел игілігіне қажетті құндылықтардың барлығы бар. Украинадағы кикілжің, таяу шығыста орын алған жағдайлар бүгінде әлем елдерінің қауіпсіздігіне қатер төндіріп тұр. Сондықтан Қазақстан президентінің осындай дағдарыстың алдын алып, арнайы бағдарлама қабылдауы өте маңызды. Шынын айту керек, дағдарыстан шығудың жолын таппай дал болған Еуропа елдері Қазақстан сияқты қашан дамудың даңғыл жолына түсеміз деп қызығады. Ендеше қабылданған жаңа бағдарлама Қазақстан экономикасының қарқынды өсуіне сеп болады деп сенім білдіремін.